Облыс полицейлері аса ірі көлемде гашиш сатқан күдіктіні ұстады. Оның көлігін тінту барысында миллион теңгеге жуық ақша тәркіленді. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің материалына назар аударайық. Можете пояснить, это что за пополнение было? Долго дал. Долго дали, да? Екінші қыркүйек күні Петропавлда Абай көшесінде полиция қызметкерлері есірткі сатты деген күдікпен бұрын мүліктік қылмыс үшін сотталған 34 жастағы қала тұрғынын ұстады. Жедел шаралар барысында заңсыз айналымнан 2 килограмм гашиш тәркіленді. Аталған факті Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297-ші бабының 3-ші бөлігі есірткі құралдарын психотроптық заттарды сол тектестерді өткізу мақсатында заңсыз дайындау, қайта өңдеу, сатып алу, сақтау, тасымалдау, жөнелту немесе өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Согласно заключению судебно-химического исследования, сот химиялық зерттеу қорытындысына сәйкес алынған заттың салмағы 1 килограмм 994 грамм гашиш болып табылады. Бұл есірткі заттарын, олардың аналогтары мен прекурсорларының жиынтық кестесіне сәйкес аса ірі мөлшерге жатады. Сондай-ақ ұсталған адамға тиесілі көлікті тінту барысында қылмыстық мақсатта пайдаланатын ақшалай қаражат тәркіленді. Жалпы соммасы 971 мың теңге. Қазіргі уақыт ұсталған адамға қатысты қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасы таңдалды. Қылмыстың бұл түріне 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Жыл басынан бері облыста полицейлер 139 есірткі қылмысын анықтады. Оның ішінде 35 өткізу фактісі бар. 287 келіге жуық түрлі есірткі заттары тәркіленді. Оның 4 килограмнан астамы синтетикалық есірткі. Гүлнар Сайлауқызы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.